біздің еліміздегі ұлтаралық және конфессиялық келісім тәжірибесіндегі ең жоғары халықаралық деңгейде танылды. Әлемдік әлеңбе өзінің бейбіт бастамаларымен зор ықпал еткен Қазақстанның тәжірибесі әлемдік жұртшылық үшін үлгі болды. Қазақстан ұлттық келісіммен этносаралық қарым-қатынасты былайша айтқанда дамытушы, жасаушы рөлін анықтап берді. Бұл әлем бойынша мойындалды. Әлемдік саясаткерлер, көшбасшылар, басқа да лидерлер бұл қазақстандық модельді атап өтіп, былайша айтқанда сөз ете бастады. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев та өзінің Қазақстан халқына жолдауында бұл туралы, яғни бейбітшілік пен келісім біздің ең басты факторымыз, саясатымызды анықтаушы фактор ретінде оны біз ары қарай нығайтуымыз керек екендігін атап кетті. Ақмола облысының аумағында ең көп ұлт өкілі қазақтар, олардың саны 300 мыңнан асады, орыстар 200 мыңнан, ал украиндар 29 мың, немістер 25 мың, татарлар 12 мыңға жетеді. Өңірде 19-ға жоқ этномәдени бірлестік бар. Еліміздің ең үлкен байлығы ең алдымен біздің бірлігіміз деп есептейді Қазақстан Халқы Ассамблеясының өкілдері. В этом году отмечается 25 октября. Биылғы жылы 25 қазан республика күні аталып өтіледі. Керемет мереке, бейбітшілікпен еңбек, достықпен келісім, бірлік, өз отанына, өз халқына 130-дан астам ұлт тұратын жеріне деген сүйіспеншілік мерекесі. Біздің Қазақстанда адамдар бейбіт, тату өмір сүреді. Ең бастысы бұл бірлік, бұл толеранттылық, бұл достықтың алтын көпірі біздің ассамблея. Абзал Заматұлы, Зарина Бекқалиева, Дархан Миршубаев, Жамбыл Балтаев, Көкші ақпарат.